Астана ЛРТ қаржысын жымқырғандар кемі 10 жылға сотталуы мүмкін. Қазір күдікке іліккен 7 адамның ісі сотта қаралып жатыр. Тағы 2 күдікті халықаралық іздеуде. Жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі олардың ізіне түскен. Шымкенттегі модульдік аурухананы салғандар да ақша ұрлаған болуы мүмкін. Құзырлы орган өкілдері бұл жайтты жіті тексеріп жатыр. Дастан Сейілханұлы анығын айтсын. Осы күні елде емі табылмаған екі індет бар. Бірі алты ұрлыққа ауыз салған коронавирус, екіншісі жең ұшынан жалғасып жатқан жемқорлық. Соңғысы тіпті қауіпті ме дейсің? Қолқы қамын күйттігендер жұрттың көз жасына қарамады. Бұқара былтыр кесел жұқтырып, шетінен бүк түсіп жатқанда, бұлар аранын ашып, ақша біткенді аш қалғандай асап жатқан. Пандемия байланысты 100 қылмыстық іс тіркелді. Оның жартысы жоғы дағдарыста қарсы бөлінген қаражатты жымқыру. Жұрт дәрі-дәрмектен қағылды. Тыныс алдыратын аппаратқа қол жеткізе алмады. Осының кесірінен қаншама адам бақиғаттанды. Жемқорларды желкелеп жүрген агенттік басшысы бұларды нағыз сатқын деді. Пандемия кезінде халық билікке үміт артып, қамқорлықпен көмек күтіп отырғанда кейбір арсыз чиновниктер мен топ-менеджерлер заңнан да, құдайдан да қорқпай, лауазымының қалтасын толтыруға пайдаланып, жүйелі түрде пара алып, бюджет қаржысын жымқырды. Менің ойымша, өз халқының қайғы қасіретті арқылы баю, сатқындықпен адам өлтірумен тең. Бар дәріні қоймада сақтап, елді өлімге итермелеген басшылардың бар былығы қазір белгілі болып жатыр. Айталық, СК фармацияның бұрынғы басшысы 8 миллиард теңге жымқырт деген күдік келіккен. Оның ісі жақында сотқа жолданады. Індет жұқтырған науқастарға арнап модульдік аурухана салғандар да қолдарын кірлепті. Өткенде Алматыдағы құрылысты айтып еді, енді Шымкенттегі емдеу мекемесін салғандар заң қырына ілініп отыр. Модульдік жұқпалы аурулар ауруханасына байланысты екісі жүргізіліп жатыр агенттікпен. Ол Шымкент аумағымен және де Алматы қаласында. Оған байланысты тиісті сараптамалар тағайындалған. Соның қорытындысы болған соң кінәлі адамдар заң түрде жауапкершілікке тартылады. Балықтың басынан шіретіні белгілі ғой. Былтыр лауазымды қызмет атқарған 210 адамның қылмыстық жауапкершілікке тартылғанын естіп жатырмыз. Солардың арасында облыс басқарған әкімдер де, комитет ісін жүргізгендер де, тіпті осындайларға жаза кесетін судьялар да бар екен. Енді міне министрге орынбасар болғандары табылып жатыр. Расследуется уголовное дело в отношении 5 вице-министров. Қазіргі уақытта 5 вице-министр мен 5 комитет төрағасы және олардың орынбасарларына, сонымен қоса квазимемлекеттік сектордың 5 топ-менеджеріне қатысты қылмыстық істер тергелуде. Қолға түскен осындай күдіктілерден ақшаның бір бөлігі өндірілген. Былтыр қазынаға қайтарылған қаражат көлемі 50 миллиард теңгеден асыпты. Бірақ ЛРТ құрылысына жауапты болғандардың қолдан сабы нұқсап сусып кеткені қынжылтып отыр. Ұсталған 7 адамның ісі сотта қаралуда, қалған екеуін Интерпол іздестіріп жатыр. Дело ЛРТ сейчас рассматривается в суде. Астана ЛРТ-сі қазір сотта қаралып жатыр. Компанияның бұрынғы басшысы Талғат Ардан мен елорда әкімінің орынбасары болған Қанат Сұлтанбековке Интерпол желісі бойынша іздеу салынды. Олардың қайда екенін білеміз деп айтуға болады. Қазір өзге де құзырлы орын өкілдері мен күдіктілерді қолға түсірудің амалын қарастырып жатырмыз. Күдіктілердің қылмысы дәлелденсе, кемі 10 жылға сотталуы мүмкін. Нақты шешімді сот шығарат, елдегі жемқорлықпен күресіп жүргендер жүйелі жұмыс жалғасын табады деді. Былтыр олар ұйымдасқан қылмыстық топ құрып, қап қаражатты қалталарына басып келген 4 бірдей ұйымды анықтаған. Мұндай мысалдар көп енді. Дастан Сейілханұлы, Марат Диханбаев, хабар 24.